Так, қайырлы күн инста достар. Бүгін бізде LG стиралкасы. Бұл стиралкілер 10-15 жылдай болды жұмыс істеп жатқанында. Так, проблема. Плата вообще қосылмайды. Проблеманы шештік, электронщикке көрсеттік. Ремонт ойдағыдай шықты. Стиралканы жұмысқа қостық, істеп жатыр. Құдайға шүкір. Комментарийға LG стиралкілерін белгілесеңіздер болады. Қосылмай жатса, суын жылытпай жатса, кірлеріңіз су болып шығып жатса, WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Профильде ссылкасы бар.